Енді ортаға шығатын ақындар, Алтын домбыраның екі мәрте иегері қызылордалық Мұхтар Ниязов. Мұхтар мен Айзатын жымбайтының жүйрігі Бауыржан Шермединұлы. Орал, батыс Қазақстан. Таңырыстан өмір қой сәт пенен сәт сабылысқан Сөйлейтін сәтім менің келген шығар Сақта құдай сүріңіз жаңылыстан Қызыл тілім қызғанда қызығы сол жағыма тиген сайын жарық ұшқан Ассалаумағалейкім ақ жайығым Кетпеген бағы бастан бару ұстан Әй батыста сырымдардай батыразба аттарынан жүретін әрі дұшпан Ердің соңы еді ғой есет батыр Жанарының өзінен жау қысқан Батырлар Махамбет пен Исатайлар Бастары бір Аллаға бағынысқан Адайдың өзінде бар алпыс батыр Жүрегі жауға қарай алып ұшқан Батыс деген әуелден батыр ел ғой Айналдым өздеріңдей нарызыл тұстан Шығыстан шыққан күнде батыстағы Ақ найзаның ұшына шағылысқан Ұнамды халыққа ғыны сұрауды Жолықтырдым алдымнан Мұхтар деген әйгілі жіңішкеден шыққан жуанды Ал қызылордам аман ба мекен еткен тұранды Сен сырдария мен жайық Судың жаны сүйеді таудан төмен құлауды Сен қорқыт болып күңіренсең Мен боғда болып боздаймын Бұлдыраған бұл дәурен олардан да бір ауды Сен нартай болып тербелсең мен мұхит болып толқимын олардай салған кімәнді сырдың да ана бойында жанқожадай батырлар тұлпар мініп туалды сырым жүрген біз жақта сейілтемін деп тұманды сен сырбай болып сөйлесең мен қозғаймын жұбанды жұбан нары нардың да колвиннің айтқан алдында мен қазақпын деген ұранды Айналайын Мұхтаржан сені көргенде боламын Өз көзіммен көргендей тұрмаған беттей жырауды Сағынаның алдында келдіме сәтің сынауды Абайламай жүрсінді тасқа салды ауқыранды Ал бісмілла бастадым Мұхтарға қарай жорықты Бауыржан кімнен қорықты Сарқыты сен сексеуілдің шоқ едің шоқ қалай оңай сөніпті сүлейлердің басында балқы базар тұрмай ма сөйлеген сөзі көрікті сен солардан қалған тұяқсың балқы базардың базары басыңа келіп қоныпты айтысқанда сөйлейсің аузыңнан шашып көбікті атам құрман қазылар күй тартқанда даланың дауылындай соғыпты Құрманғазы атамыз атаң балқы базарды әуелде Астраханның абақтысынан көріпті Балқы базарға сыра ашып кісен ашқан күйін төгіпті Бүгін міне Оралда алтын домбыра болыпты Болашаққа аттанған тәуелсіз Қазақстанның көші болсын көлікті тәуелсіздіктің арқасы Абақтыда жолыққан бабалардың ұрпағы сахнада жолықты ағаның бірі сенедің алтыннан қымбат бағасы інінің бірі мен едім алтыннан қымбат ағаның інінің бірі мен едім құрметін білер ағаның осындай жерге келгенде мен шалқақтамай шабамын Ал Мұхтар деген ағамыз құтты болсын Оралға келіп жатқан қадамың Тұңғыш рет бұл жерге тиіп тұрған жоқ табаның Оралға жиі келесің саябырлатпа
жатпай аранын. Эй! Қолы босаса Мұхтардың делдейіп алып, танауын Оралға қарай шабасын. Ал ағайын ендеше екеумізге қарасын. Оралға неге жиі келесің? Осындай сұрақ мен қойсам, осылай болсын ағайын қойылатын сауалым. Біздің де мына батыстың, айтайын дедім жауабын. Біздің де мына батыстың барлық даласы сұлу ғой. Шабытымды көтеріші ағайын сен шуласаң, бауыржан сен де шабасың. Мұхтарды мына көргенде жаңылмай жағым қалайша ел алдында қаласың. Алтыннан қымбат бірісің, Мұхтар маған ағасың. Батысқа келіп жатырсың, жаныңның еміп жарасың. Әй, осылай жырлар едім өз елімді, аузыңнан бауырым сөз өрілді. Шабытым менің аздап келмей жатыр, салайын мен қыздырып тезегімді. Мен өзіме өзім келіп алайынша, құрметпен ұсынайын кезегімді. Абыройды төгеді төкпегейді, сөз лықсып келіп тұр ғой от көмейге. Бауыржан адуынды ақын ғой бұл, сөз таппат деп ағайын өкпелейме. Дей алмаймын шабытың неге түмен, шабар болсаң соңыңнан еретінем. Сәл шабытың тоқырап тұрау деймін, бауыржан шыға сала төгетінем. Өз өзіме келемін деп отырсың, қанша уақытта өзіңе келетінің ай. Таз қалғыса көзіне шаш кіреді, өңінді оны көрмейді жақсы жері. Ауылға жиі келіп жүресің деп, кінәлаумен бастадың басты мені. Негізі ағайындар бауыржанның лүпілдеп тұрау осы жас жүрегі. Ел аралап жүретін қай кезде де Мұхтардай ағаңыздың дәстүреді. Көң тепкілеп күн көрген кәрі қораз, қидан шыққан қиқымның дәмін емәз. Үй айналып шықпайтын үй күшіктер, хабардар ғой дүниенің мәнінен аз. Қанатын жай алмайды жапалақ кең, сөзіміз болса деймін сапал әттең. Олай болса ініміз мүдіргенде, мен дүзейін жерлерін қата кеткен. Өз басым мен жайыққа көп келемін, шапалағын ойлаймын бата деп мен. Сен айтқандай бауырым өлшенбейді барлығы дүниеде шапанатпен. Батыстан бағым жатпай қайтқан жоқпын, сенбесе айтсын елім шапалақпен. Тойған жерге тартынбай тоғыз бар деп, қай кезде қазақ халқы мақал еткен. Бұлаққа шөлдек келген ботағы сап, жыл сайын қаным құрғап қаталап мен. Ескендір мен қадырдың елі ғой деп, ескірмеген келемін махаббатпен ай. Шығарғасын бір қап бір өлсін деп, аянбай аламанға кірерсің деп. Кіре сала айтысқа кірісейін, сыр бойынан қосқасын сүлейсің деп. Жырымды қапқа салып әкегем жоқ, қазыдай қысқа сақтап түгел сүрлеп. Кейбіреулер айтысқа өлең емес, аппарат әдемілеп кілең сурет. Ендеше мен айтысқа кірісейін, ондайларға өздерің білерсің деп. Ассалаумағалейкім ағайын жұрт, ұлылар баға берген ұл елсің деп. Кішкене қадамыма құт тілеп қой, тай күнімнен танитын күреңсің деп.
Allah'dan başka üstümde jebeuşi jok, artımda elden başka tireuşim jok. Karşılastan kutuldum künü geçe, kapkara kaban kursak sileusin bet. Bugüngüsü de unutturgan jok siyaqtı, buğan deşkim aytpaydı jüdeusin dep. Senin de kadamına kut tüleymin, kasında jaksılık bauırına tüleusin net. Oralga altın dombra, kelse bir yıl, sebebi var kulağında türersin dep. Jayıqtın jayıq azır kıyım boptır, baspasözde jatır koy tügel şu bop. Sebep onda arpalısqan tolkın tügül, jılan kusap jıbırlap jürer su jok. Ağalarım amalın tappay jatır, jayıq kaşan jağanı şirersin dep. Ağındardı şağırdau sodan geyen, aqiqat jüregine jürersin dep. Ağjal tolkın kutuk öterip jırlar men, ağ jayıqtı tastıp jibersin dep. Belesim men tavım menen, altalaşım ağayım bağır menen. Merekeni sezindik künü geçe, bir kazak bir kazakka bağır degen. Çempion bolğandan onu ustap duru kıyın deydi, saus saus ter bolar sağır denen. Sonduktan da bizlerge birlik gerek, künde harap durğanday jağır geden. Alaştın əbişteyin abızı var, bit bir bit kep tildesken dəvürmenin. Sol kısının bir sözü yesten getpeyd, təvelsizdik jola ağır dağıl degen. Kazakka bodandıktın sınağınan, bostandıktın sınağı ağır degen. Ay. Au söz bastadın bıratsa bıratın men. Janamessin maksatın muratın gem. Әңгімеңнен байқасам, абақтыда бір күйші кездесіпті бір ақым мен. Базар мен құрманғазыны жақсы айттың ау, шумағыңның көрмеймін қуатын кем. Абақтыда кездеспедік шүкір дейсің, кездескенде немене ұратын бен. Мен де соған шүкір етіп тұрмын бүгін, кездесіп жақын жуық жұратым мен. Бейбіт күнде түріңіз қорқынышты, сұрқыңнан адам қашқан сұрапыл мен. Бау ақыры не боларын Алла жазсын, абақтыда кездессең мына түрмен. Ай. Жанығасың кей кезде жанық басқа, тұмсығыңды ұрмашы барып тасқа. Тұмшаланып бөріп күйіп жүруші едің, дидарыңды бір жола танып басқа. Кезде кыс келип керек кезде шешипсин ғой. Қаупын сезіндің бе анық басқа. Сол аса өзіңе де жараспайтын керек емес құрсын оны алып таста. Қалпағымды қайырып тастайма деп бір жағынан болды ма қауіп басқа. Бөрік таста бөріден құтылмассың, ондай ойды ойыңнан алып таста. Ар жағында арзайтын түк болмаса, алтын бөрік не істейді ғарып басқа. Әй, Мұхтаржан, мен де өзіңмен бірдеймін ғой, өзіңнің орныңды білдеймін ғой. Басыңдағы бөрік қайда деп айтасың, мына сенің сөзіңе күлмеймін ғой. Орал менің өз үйім, өз мекенім, өзімді осы елге ұлдаймын ғой. Ай, бауырым, сен бөрікті нағыласың, үйімде бас киіммен жүрмеймін ғой. Ай, несібең емес екен тегін деген, жан едің шашы топта шегінбеген. Бірақ та саған қарсы Мұхтараға мен де сөз айталамын сенімменен. Бөрігіңді тастадың деп айтасың, етікші болады ғой ерінбеген. Махамбеттің ұрпағы біздер едік, жүрегі жерім деген елім деген. Әй, бас киімі түгілі махамбеттер бас түсіп қалса да жеңілмеген. Шапқанда дедек деді,
Aytayın sözlerimde yelektegi. Кеше гана айтысканда айтылды ғой, бұлдырты ауылының деректері. Ол мәселе Оралда да бар екен ғой. Спортшылар жекпе-жек сарайы керек деді. Халықаралық жарыстарды өткізуге аренаның жоқтығы себеп деді. Айтайын ел алдында суырып жүр. Кейбір спортшыларымыз түңіліп жүр. Arena және жекпе-жекке сарай керек. Естірдіңдер қошеметтің бір үнін бір. Әлемнің төрт дүркін чемпионы ортаңда Ерболаттай құлының жүр. Әй, спорт деген рухыңның сақтаушысы. Рухы жоқ елдің болар құны болдыр. Әй, спортшылар, спорт залын жалдауда оңай емес. Арзандығын көрмейсін құнының бір. Жылына 61 миллион теңге кетет. Ағайын қараңдаршы шығынын бұл. Арена мен спорт салай салып берсін. Оның бізге керегі білініп жүр. Әйтпесе біздің мына балуандар бап жағынан кішкене білініп жүр. Әй, спорт залда жүгіретін спортшылар спорт залды іздеп жүгіріп жүр. Жаның мен жырдансың ау, әр сөзің тұрған мінеу тұрғансың ау. Шабытым менің аздап келмей жатыр, керек шығар ағайын бір қамшылау. Мұхтар аға сен деген молдасың ғой. Осы жерде жолымды жырғансың ау. Әй, бауыржанның шабыты келмесін деп, ішіңнен бір дұғаны қылғансың ау. Жат болып көріндіңдер маған қайсың. Жайықтың жайын айтып жатырсың ғой. Ер азамат болғасын алаңдайсың. 120 мен жүретін жолы жоқ деп Оралды келіп алып жамандайсың. Сабамын осы айтыста деп отырсың. Әрине көш соңында қала алмайсың. Өз сөзіңді аға өзіңе айтайыншы. Осылайша ел алдында амалдайсың. Қанша жерден жүйрік боп шапқанменен 120-дан артық шаба алмайсың. Осылай шабытымды үдетемін, Мұхтар ағам ұсындым міне төрім. Облысты айттым деп айтасыңдар, ауылдардың айтқанға бір екеуін. Батырлықты айттым деп айтасыңдар, батырлардың айтқанға бір екеуін. Әзіл қалжың айтыстың сән емес қой, соны естісем көңілді жүдетемін. Атакаға әзіл беру міндет емес, ойым айтысты мен өзімше түлетемін. Мұхтар аға шауып сен көрсет бүгін, өзіңменен өлеңнің бір екенін. Мысалы сөз ішінде айтып отыр, Алаш орданың бас мүфтиі кім екенін. Ал Мұхтар аға мен саған кезек бердім, көрсетші қандай жырдың жыр екенін. Көмескеді қызық болды қосақының егескені. Шабытым келмей қалды, келмей қалды. Мұхтақын дәл осылай демес педі. Келу керек еді ғой министрде. Келмеді түрі аздап елестеді. Сенің де шабытыңыз сондай болдау. Осылай қосақының егескені, бауыржан айналайын шабытыңыз министрдің қалтасында емес пе дауай. Айтты деп айта алмаймын бәрің мадақ. Жақсылықты тұрғасын жаным қалап. Спорттың жағдайын сен жақсы айттың ғой. Ел алдында тоқтамай арында бақ. Вице-министр оны министрге айтса шіркін мұндайда жалын қалап. Министр бұл сөзіңді қабылдар ет. Әттең оны әуежай қабылдамадай.
мүфти болып құрған жан Құранға бас. Түлкінің құйрығындай бұлаңдамас. Алашқа алғаш мүфти болған адам, сұрасаң мен айтайын ғұмар қараш. Әрісте қазақ исі аңқып тұрсын, деп көтерген кезінде ұрандалаш. Арыстардың сол кезде армандарын өлгенше естеріңнен шығармалаш. Өзегіңнен өз исің шықпас егер, жіңішкерген жілігің жуандамас. Билікті қолға алған мен бүкіл өктем, көбіне орысшалап үкіметкен. Ана тілді мама тіл деп ойлайтын, ол жерде де жандар бар құты кеткен. Қазақтың жайы ешқашан жақсармайды, қазақ исі шықпаса үкіметтен. Сайланарда уәдеңді алған еппен, жұмыс емес айлығы алға кеткен. Бірен саран ішінде жан болмаса, көпшілігі саяси шаңға бөккен. 30 жылда қазақша бір заң жазбай, өз елінде өз тілін арман еткен. Қазақтың жайы әзір оңбай шығар, қазақ тілі шықпаса парламенттен. Кешегі не арыстар, не көсемдер, тоқтыдай құрбан болды не десең дел. Сол ғұмарды қылышпен қидалаған, қазақтыққа қас болған не көсемдер. Бүгінгі кейшендіге айтарымыз, айналғаны коммунистік көнешеңдер. Айылдарың жиятын уақыт келді, мынау елді елім деп елесеңдер. Қазақтықтан қашпаңдар, болашаққа қара бет боп барайын демесеңдер. Аушындықтан құтылмайсың қашсаңдағы, бәрінен ауыр оның бәс салмағы. Елімнің жақсыларын айт дедің бе, бұл да болса бағытыңның жақсарғаны. Кешегі жел 90-ның алаңында, бостандықтың емес бет баспалдағы. Жендеттер жылқылаған жастарыңның, аспанға шапшы бақты жастарғаны. Саяси мұңғы болып тұрған кезет, солқ-солқ етіп көпірдің басқан жағы. Сол кезде өзің туған жұбан ақын, жұртым деп жанарынан жас барлады. Жұлып алып Колбинге сөз бастады, ешкімнен тір адамнан жас қанбады. Барлығын не істесе де ел деп істеді, ол үшін атақ ақша, атақ менен ақша алмады. Жұбанның сол кездегі рухынан рух алды алаңдағы жастар жаны. Сол жұбанда осы жерде туылыпты заманының заңғары хастарланы. Зиялы адамдар бар осы күні, өз ғана пайдасы ғой бастарманы. Ал жұбандар негізі басқаш еді, саясаттың барлығын астарлады. Бір ғасырлық той екен келер жылы, мереке мемлекеттік жоспардағы. Жұбанға жақсылап бір қол соғайық, заманының тұлғасы хастарланы. Есенғали тілімен айтар болсақ, ерекшелеп ашылып астар мәні. Шүрегейге ең алғаш қарсы шыққан қазақтың қара бауыр қасқалдағы. Таптаза мөлдір көңілі бар, моп-момақан өзіне сай өмірі бар. Бауырым сен тұратын ақжайықтың адамды тартып тұрар өңірі бар. Бұл жақта алтын домбыра таңсық емес, бұл жерде тақсай қанша қорымы бар. Бұл жердің байқап тұрса әр адамның жүрегінде Махамбеттің дауысы бар, құлағында Исатайдың өріні бар. Қазақстан бақытты батысында демеп тұрған рухани доноры бар. Несін айтам, бауыржан қайта-қайта ел ғой біл жерменен ел ғынар. Тән үшін қанның рөлі қандай болса, сол құлдатып жүректі соғы бұрар. Тәуелсіздік жолында қазақ үшін Оралдың да дәл сондай орыны бар. Бауыржан, қызық екен әлемсіздік. Миыңның шекарасын әреңсіздік. 120-дан асырып шаппайсың деп, өлеңді айтып тұрсың дәлелсіз ғып. Мәшен емес мен өзім атпен шабам, емес қойсыз латын мәремсіздік. Сол
Сондықтан да бауырым уайымдама, Қазақтың шекарасын әреңсіздік. Соқтық балы соқпақсыз жолмен келген, трассымен келген жоқ, тәуелсіздік ай. Осын ойлап көздерің боза бозардыма, мойының аламанда оз алдыма. Рахмет айтамын мен өздеріңе, Ақым боп шықтың міне тез алдыма, Төрт күн болды ақжайықта жатқаныма, Не бір қызық күндер келді көз алдыма. Тимбилдингтің қызығы өз алдына, Шембердингтің қызығы өз алдына. Ақ найзадай алқымға тірелепсің, Бұрымдай ғып бауырым, Жыр өріпсің Кешесен дидарменен айтысып ең Үзенгіңді үзгенше шіреніпсің Қазыбектің елінен келген ұлға Сырымның найзасындай тірелепсің Ол дидар қайттау бүгін ауылына Финалға шығама деп жүр едік шын Қасымның үйін сұрап келіп еді Өзінің үйін нұсқап жіберіпсің ай Алып қыр қазағы, сыр қазағы айтыс көріп алаңсыз арқасын бір жазады екі ақынның біреуі шығу керек кім ойлап тапты қатаң бұл жазаны Шалқарбайдан қалдым менде ыңғайсыз боп ішімді таңға дейін мұңға жады айтыстың басты шарты айқас бірақ сыймай тұр ғой ақынның қыңға жаны әр адам өз басы үшін айқасады Ешкімге тимесе екен тіл залалы Әр адам өз басы үшін айқасты ғой Көртішқан көр қазбайды ін қазады Әй, адам деген келеді бір өмірге Қақым бар ғой жақсылық тіленуге Қалтасында шабытың деп сөздің басын тағы да тіредің бе? Әй, сенікі қалтадағы шабыт шығар, менің шабытым халықтың жүрегінде. Ай, осыдан кейін қалай үдемейін, Мұқтараға төріңіз міне дейін, Дидарға үй көрсеттің деп айтасың, мен оны сынамайын мінемейін. Ол өзі қасымның үйін сұрады ғой, өз басыңа сақина тіледейін. Сен де отырсың шауып келіп бөрік сұрап, мен де саған жамандық тілемейін. Әй, бөрік сұрап отырған өзіңнен көр, басыңа мәләқай кигізіп жіберейін. Әй, сөйлесе базарлардай баптанадай, Мұқтар деген негізі атпалағай. Сахнаны екеуміз қылғандаймыз, шауып-шауып ағасы атқорадай. Мен сізге үй жағыңызды көрсетпеймін, бауыржанда сыйға келгенде сақ боладай. Әй, ағама мен бақытты көрсетейін, алтын алла қосса алтын домбыра жаққа қарай. Алмайтын алтын кейген әзарудан алтын домбыра айналдым ажарыңнан. Шіркін біздің қазақтың домбырасы көмейінен жыр өлеңмен сазағылған. Қазағым алмайды ғой домбырадан, домбыра алмайды ғой қазағымнан. Ағайын көңіліңмен семірейін, айтайын осы ортадан нені дейін. Аспанбек домбыраны суреттеді, Тапқыр ғой ондайларға одылейін Менің де домбыра жайлы айтарым бар ағайын мынау еді менің ойым Домбыра деген қазақ дәл осындай қақпағы қазағымның даласындай Қазақтың даласындай құтты жерді әлемнің бұрышынан табасың ғай Қақпағында кіндігінің тесігі бар бітелмеген полигонның жарасындай
Kazak dombıra oksastığı şamalansa, şanağına buladı karabalsa, dün üskülgün şanağı dombıranın körünler ayağı ağır analarsa, şırkınay ar kazaktın otbasında pirnelerden sanınday bala bolsa. Dombıra körkümenin közdar vaydı, kazak ben oksastığı az az bulmaydı. Dombıranın tiyegi tevülsüzdük, kosizegi tınıştık tatuluk koy, tınış tatu yılgalay mez bulmaydı. Kosizek bosamasa üzülmese, dombıranın tiyegi de kozgalmaydı. Tiyegin alda jalda taykıp kütse, savalay bergenmenin saz bulmaydı. Dombıra kazağımının sınarınday, saykestik bolam eken sıramınday. Елді дуэт қылып басқарат деп айтатын болмайынша Қарағандының жырауындай. Елбасы мен президент Тоқаевта домбыраның маңызды құрамындай. Бірі қатты біреуі кем бұралған екеуі домбыраның құлағындай. Дұрыс қой домбыраға бойлауымыз. Ағайын құтты болсын тойларыңыз. Дұрыс қой домбыраны төрге қойып тойын тәуелсіздіктің тойлауымыз. Домбыраны осы төрден түсірмейік, түсірсек төбемізді ойғанымыз. Әй домбыраны жоғары қойғанымыз, өзімізді жоғары қойғанымыз. Әй осылай жаным тілек тіленеді, бауыржанда жақсылап жүрер еді. Қазылар болды болды деп жатыр ғой. Тоқтайтын екі ақынның мінезері. Al ağayın osu men koşaman bol. Birliğin bolsa ömürün şın önedi. Al ağa, biz ikimiz koştasayık. Osu mespe iniliktin mine jönü. Muhtar ağam molda deyip aittim jana. Endi olda jırauлардай jır öredi. Sodan kıyın əumin deyip otırındar. Bärimizge bata berip jüberedi. Bata sürap almakşı keterine, sol bata men jetpekşi jeterine. Bugün bir dombıra tanu künü boldı. Az vaqıt osulay ötedi mi? Jımpıtı da jürsün ağam klasın sen, aşıp edin ötkende mekenine. Sol jerden dombıra klas aşamız au, Aspanbek Şuğat Aybek evine. Ay hay ağıl, Қанатын бұл бауыржан дархан жайды. Дей алмаймын бізді бұл талқандайды. Қос президент қос шек дедің рас. Сенен басқа ешкім сенім арта алмайды. Қос құлақ деп айтып ең не деп, не деп едің? Демеймін Мұхтар сені талқандайды. Қос құлақ болғаны да дұрыс шығар. Қазақтан басқа ешкім сенімін арта алмайды. Себебі домбыраны ағайындар Қазақтан басқа ешкім тарта алмайды. Ай хай ақыл, ай. Кезінде батыр болдық, жауға шаптық, мәз болдық, атымыздан аумасақ түк. Солардың бойын осы күнге жеткізді ағайындар, солардың бойындағы тәубе сақтық. Ал бүгін замананың талабы деп жасап жатқан ісіміз сауда саттық. Ерін жалақ ұрпағың болмасын деп, ертерек баламызға қам жасаттық. Қал қолыңда ақша болса шатырлайтын, қонақтың өзгелер шақырмайтын. Ала шапан ағайынға күлуші едік, тәшкенде саудасыздан атырмайтын. Ал бүгінде бірақта сол сауданы өзіміз қатыстеміз апырмайтын. Ақшамен сауда деген жақсы ағайын. Ақша мен сауда деген жақсы ағайын байлыққа жеткізетін атыңды айқын. Бірақ та бұл өмірде нәрселер бар, сатпайтын, сата алмайтын, сатылмайтын. Ең бірінші басшылар елді сатпа, бұрын сатып қойсаң да енді сатпа. Аманат қып қалдырған астыңдағы ата-баба мұра қылған жерді сатпа.
көрінген келімсекке май шелпек қып сол жердің қойнындағы кенді сатпа. Ал екінші уәзірлер жарғысақта, сен ояу бол бізге де қалғысақта. Аманат қып кей кезде құлағыңа сыбырлап сырын айтқан ханды сатпа. Ал үшінші арулар арды сатпа, арсыз ғана құлайды әр құшаққа. Адал ұрпақ бауырымнан өнсін десең, ақ жүзді ақнекемен жар құшақта. Ал төртінші ұстаздар білім сатпа, бәйтеректің тамырын түбін шаппа. Білім сызыл ұзамай құл болады, құлдық нұқта кигізбе құлын шаққа. Аманаттап қолыңа тапсырғасын, алаштың қызыменен ұлын сақта. Содан кейін жүректің ал жастарым туын сақта, заманға сай қашанда құбыл сақта. Біз жұмаққа жолдама ал алмаймыз, Сирияға семья мен шұбыр сақта. Ата-ананың разылығын алу керек, жалынып аяғына жығыл сақта. Ананың сүтіменен бірге сіңген, атаңның дәстүрімен дінін сатпа. Содан кейін тарих пен тілді сатпа, бұл екеуі тұрады құнды сапта. Тіл өлген өзде өлет дейді, артыңа өлмейтұғын үлгі сақта. Жүрегімнен көшкенде жыр көшелі, ақиқатпен әрине үндеседі. Бұхараға 11 тілек айтып кеткен, Бұхардан қалған өлең бұл кешегі. Же сатылмайтын жеті бірдей нәрсен айттым, оған кім баға қойып құн көседі. Осы жеті құндылық аман болса, жеті ұрпағың бақытты күн көшеді. Айқай ақыл, қай кезде де қуға серік, аяғыңды тіреме суға сеніп. Дос жаран тапқанымыз кейін шығар, өмірге келген кезде қубас едік. Біріміз бірімізге ағайынбыз, біріміз бірімізге рулас едік. Дүние бөлді ғой кеп арамызды, ондайын білген кезде жумас едік. Сол дүние сондай ыстық болмас егер, сол үшін ағайынмен сумас едік. Сол дүние сондай тәтті болмас егер, ізіне ит жүгіртіп қумас едік. Сол дүние сондай жақсы болмас егер, сол үшін белді бекем бумас едік. Сол дүние сондай жақсы болса егер, туылғанда бақырып тумас едік. Сол дүние сондай таза болса егер, өлген кезде мәйітті жумас едік. Дүние дүние боп қалады ғой, не қыламыз алтын күміс буға сеніп. Барлығы да қалады осы өмірде, бұйдалар үзіледі бура шөгіп. Сондықтан да сақтайық татулықты, артынан сол дүниенің қумас едік. Бес күн жалған жан жаққа жалтақтамай, жаратқанға өтейік тура сені байқай ақыл. Рахмет, қазылар, бағасын беріңіздер. Сөзді бастаған Бауыржан Шермединұлының ұпайын беріңіздер. 1-8, 1-2-3-4-5-6, 9-2-10. Мұқтар Ниязовтың ұпайларымен 10-10-10-10-10, 90 ұпай.